версиялар және қылмыстарды тергеуді жоспарлау. Криминалистикалық версия мен криминалистикалық жоспарлау бұл қылмысты тергеуде ашуда маңызды элементтердің бірі болып табылады. Бұл жерде көбіне бізде тергеушінің қызметі жүзеге асырылады. Криминалистикалық версия бізде жаңағы қылмысты болжау, қылмысты ашу үшін қажетті мән-жайлар болып табылады. Криминалистикалық болжауды кімдер жүзеге асырады? Криминалистикалық болжауда ол бізде тергеушілер, жаңағы сот немесе жаңағы өзге де қатысушылар, жедел іздестіру топтары, куә, жәбірленуші, күдікті өздерінің болжауларын ұсынуға болады. Болжаулардың өзінің принциптері бар, ол жоспардың жекелігі, яғни әр қылмыс түрінде әртүрлі жоспар құрылады. Содан кейін жоспардың серпінділігі, яғни динамикалығы, ол версия, болжам, яғни өзгеріп отырады. Яғни басында қойған тергеушінің версиясы қылмысты аяғына дейін тергеп тексергенде ол версиялар өзгеріске ұшырауы мүмкін. Келесі бізде болжаудың мазмұны мен мағынасына байланысты версиялар екі түрге бөлінеді. Жалпы версия, содан кейін жеке версия. Жалпы версия дегеніміз жалпы қылмыс қалай жасалды, мысалы адам өлімі қалай болды, сол туралы болжау ол бізде жалпы версия болып табылады. Егер мысалы бөлмеге келген кезде мәйіт табылса, ол мәйіт ешқандай жаңағы зорлық-зомбылықтың белгілері болмаған жағдайда мысалы біз бірнеше версияны ұсынамыз, яғни тергеуші бірнеше версияны ұсынады. Ол, яғни ол адам өз-өзіне қол жұмсады, бірінші версия. Екінші версия, оны біреу өлтіріп кетті, яғни адам өлтіру қылмысы болды. Үшінші версия, ол табиғи өлім, яғни өз өлімімен өліп қалды, аурумен немесе жүрегі тоқтап. Келесі төртінші версия, ол кездейсоқ жағдай болды, яғни кездейсоқ жағдай, ол аяқ тайып құлап қалды, тағы да басқа кездейсоқ жағдайлар. Яғни осы адам өліміне қатысты бізде жалпы версия, төрт жалпы версия туындады. Бірақ қылмысты аша тергей келе, дәлелдемелерді анықтай келе, осы төрт версияның соңында бір версиясына түсеміз. Ал жеке версия дегеніміз, немесе жеке болжау дегеніміз, бұл жеке бір жаңағы қылмыстың қаруына байланысты, қылмыстың бір орнына байланысты версияларды айтамыз. Егер ол жаңағы адамның мәйіті табылса, ол мәйітті осы үйден өлтірді, немесе оны жаңағы басқа жерден өлтіріп сол үйге әкеп тастаған деген сияқты қылмыстың орны туралы версия болса, ол бізде жеке версия болып табылады. Сипатына қарай версиялар сондай-ақ типтік версия, содан кейін контрверсия болып бөлінеді. Типтік версия, яғни мысал алатын болсақ, Иванов қылмысты жасады десек, ол бізде типтік версия. Бірақ бізде әрдайым контрверсия жүру керек типтік версиямен бірге. Контрверсия, ол Иванов ол қылмысты жасамауы да мүмкін. Себебі ол Иванов өзіне ол уақытта, мысалы ол жұмыста болды, басқа да алибиларын көрсетуі мүмкін. Сол себепті тергеушіде әрдайым типтік версия, содан кейін контрверсия бірге жүреді. Осы версияларды бізде жүзеге асыратын ол жаңағы тергеушілер дедік, жедел іздестіру топтары, сот, өзге де қатысушылар болып табылады. Версиялар тағы да бірнеше түрлері кездеседі. Ол уақытына қарай ретроверсия, яғни бұрынғы мән-жайлар бойынша, мысалы бұрын жәбірленушіні өлтіріп кеткен, ол жәбірленуші бұрындары бір басқа бір адаммен ерегесіп жүрді, яғни сол адам қылмыс жасауы мүмкін. Ол бізде ретроверсия, яғни бұрынғы мән-жайларды ала отырып версия жасайды, немесе қазіргі версия, қазіргі қолда бар дәлелдемелер бойынша туындайтын версия, немесе болашақтағы версия дейміз. Болашақта қандай дәлелдемелер, немесе болашақта қандай күдіктілер болып қалуы мүмкін, немесе болашақта басқа да жаңа да іздер, дәлелдемелер табылып қалуы мүмкін, сол уақытына қарай версияның түрлерінде ескеру керек. Версия сондай-ақ бізде
жаңағы тергеуші жүргізген кезде бірнеше версиясы болады, бірақ істерді дәлелдей келе, анықтай келе, ол түбінде бір версияға жетіп, сол версия бойынша істі жүзеге асырады, ашады, немесе іс латентті болып қалады. Келесі ол тергеуді жоспарлау. Тергеуді жоспарлау, әр тергеуші өзінің қылмыс, өзінің ісінде, өзінің өндірісінде тек қана бірақ қана іс қана болмайды, оның үстінде бірнеше істер болады. Сол істерді уақытымен тергеу үшін ол жоспар құру керек. Жоспар, яғни егер адамда бір пәтерден, мысалы көп пәтерлі үйден, мысалы 8 пәтерінен ұрлық жасалған, ондай кезде тергеуші жоспар құру керек. Карточный жоспар дейміз, карточкалық жоспар. Яғни әр пәтерде немесе таблица құру арқылы жоспар құрады. Яғни пәтерлердің номерін жазады қастарына, содан кейін ұрланған заттарды. Не себепті ол жоспар құру керек? Себебі ол іс сотқа барған кезде тергеуші жаңағы қасақана емес, не специально дейміз ғой, сол абайсызда жаңағы кейбір істер қалып кетуі мүмкін. Немесе бір пәтерде жаңағы сақина ұрланған, оны істе жазбаған, көрсетпеген. Ондай кезде тергеушінің жаңағы салғырттығы болып танылады. Сол себепті бізде криминалистикалық жоспар құру аса маңызды болып табылады. Сондай ақ жоспардың тағы бір түрі ол күнтізбелік жоспар болып табылады. Күнтізбелік жоспар бойынша жаңа атап өттім, тергеушінің өндірісінде бір ғана іс емес, бірнеше істер болуы мүмкін. Сол бірнеше істерге байланысты, мысалы оның өндірісінде адам өлтіру, ұрлық, тонау, қарақшылық сияқты бірнеше 20 шақты іс тұр. Яғни сол 20 шақты істің уақытын өткізіп алмас үшін күнтізбелік жоспар құрады. Әр уақытын қандай тергеу тактикаларын қолдану керек екендігін ұйымдастырады. Назарларыңызға рахмет.